Осыдан тура 30 жыл бұрын 1991 жылдың 1-ші желтоқсанында тұңғыш президенттен алғаш сұхбат алған журналист Қызылорда қаласында тұрады. Ержан Уәйіс дәл осы күні ел тарихындағы егемендіктің алғашқы қадамында Қазақ телевизиясында тікелей репортаж жүргізген. Жаңа қоғамдық саяси кезеңде ұлт зиялыларымен бір қазанда қайнаған ардагер тілшінің елбасы жайлы естеліктері көп. Тарихтан сыр шертетін фотосуреттер де тұлғаның өзінде сақтаулы. Айтулы күнге орай Ержан Уәйіс жеке қорында құнды жәдігерін жергілікті музейге сыйға тартты. Желтоқсан айы ұлт тарихында елеулі оқиғалармен есте қалғаны сөзсіз. Дәл осы күні тәуелсіз Қазақстан алғаш рет еркіндікке бет бұрып, дербестігін демократиялық сайлау арқылы мақұлдады. Сол кезеңде Қазақ телевизиясының саяси шолушысы болған Ержан Уәйіске сайлаудан тікелей репортаж жүргізу бағы бұйырған. Ардагер тілшінің айтуынша, тұңғыш президенттен сұхбат алған күн оның өміріндегі айрықша оқиға. Елбасының қасында көп жүрдім. Өйткені Қазақ телевизиясы деген ол кезде жалғыз канал болатын, жалғыздарына соның тілшісі болдым. Елбасының адами қасиеті, парасаты, адаммен сөйлесуі, бауырмашылығы, қайырымдылық, мейірімділік қасиеттері бүгінгі ұрпаққа үлгі өнеге деп айтамын. Елбасының сапарларында, елбасының қасында жүргенімді мен мақтан тұтамын. Туған жерге келдіңіз, соған алған әсерлеріңіз туралы көрермен халыққа бір екі ауыз айтып берсеңіз, Нұрсұлтан әбішұлы. Жүрердің алдында Қазақ телевизиясына мен интервью беріп, жағдайдың барлығын айттым. Синьцзян Уйғыр ауданында бүгін 4 документке қол қойылды. Бірінші, біздің экономикалық саяси қарым қатынастың негізі жөнінде мен қол қойдым бұл документке. Суар үкіметінің басшысы Тимур Даумет қол қойды. Екінші документ ол үкіметаралық документ. Мынау дружба алашан көп дейміз, екі арада қосылған темір жолдың мәселесі, сол жолды пайдалану, екі елге тиімді ретінде пайдалану мәселесі. Егемендіктің елең алаңында ұлттық болмысымызды айшықтап алу маңызды болды. Ардагер тілші 1989 жылы Нұрсұлтан Әбішұлы Қазақстан Компартиясының бірінші хатшысы болған кезде де алғашқы сұхбатты өз алғанын айтады. Қазақстан Коммунистік партиясының пленумы деген болды. Сонда Нұрсұлтан Әбішұлы орталық комитеттің бірінші хатшысы болды. Бұл жерде айтайын дегенім, түскі деген пленум болып, түстен кейін елбасы Алматыдағы мешітке барды. Айтайын дегенім, сол мешітке мінәжат етті. Сонда бүкіл әлемге тарап жатты. Сол кезде коммунистік партия басқарады ғой. Заман дәуір солай болды. Соның басшысы ұлты қазақ, мұсылман Алланың үйіне бас шықты, Аллаға мінәжат етті. Енді жақын арада қазақ халқы өзінің тәуелсіздігін, дербестігін алады деп сәуегейлік жасаған болатын. Сол кейін келді. Міне Алланың тағы да біздің қазақ халқына берген сыйы. Қайраткер бүгінде еңбек жолында түскен фотосуреттерін өзінің жеке қорында сақтайды. Мұнда елдің еңсесін тіктеп егемендіктің жолын ашқан азаматтардың біразы бар. Тұлғаның жеке кабинетінде сурет көрмесі де қойылған. Бұл суретті өзім түсіргем, өзім араласқан дүниелер, тарихи құндылық деп есептейміз. Мынау жоғарыдағы сурет елбасы 1991 жылы 1 желтоқсанда Қазақстанның президенті болып сайланды, тұңғыш президент. Қайраткер жылдар бойы жанында сақтаған фотосуретін облыстық тарихи өлкетану музейіне сыйға тартты. Тұңғыш президентпен алғаш сұхбаттасқан тарихи сәт енді музей қонақтарының назарына ұсынылатын болады. 1 желтоқсан Қазақстан Республикасы президентінің күніне орай бүгін облыстық тарихи өлкетану музейі үлкен тарихи маңызы бар тағы да бір экспонатпен толықты. Ержан Уәйіс ағамыз осыдан 30 жыл бұрын Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстанның президенті болып сайланған күні біздің тұңғыш президентімізден сұхбат алған екен. Сол сәт тарихи кезең, тарихи естелік ретінде осы фотосурет бүгін музейдің қорына құнды экспонат болып тапсырылды. Қазақ телевизиясына ширек ғасыр өмірін арнап, кейіннен жұмысын Түркия мемлекетінде жалғастырған қажырлы қайраткер қалған ғұмырын туған жерде өткізгісі келеді. Ол тұңғыш президенттің парасатты ойларын өскелең ұрпаққа жеткізіп, елбасы саясатын шартарапқа насихаттап жүр. Бекзат Аманов, Алмат Меңдібаев, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.